Осы шара аясында олар Нұр-Султан, Алматы, Атырау, Петропавл, Орал мен Көкшетауға 1000-нан астам маска, 30 000 дана қолғап, термометрлер мен антисептиктер жібермек. Жүктің құны 1,5 миллион ресей рублі. Жеке қорғаныш құралдары коммерциялық емес серіктес ұйымдар арқылы таратылады. Добрый сосед жобасына Мәскеудің қоғамдық белсенділері мен Қазақстанмен шекаралас аймақтар қосылған. Мәскеудің, Екатеринбургтың, Саратовтың, Новосібірдің, Астрахан мен Уфаның коммерциялық ұйымдары белсенділік танытуды. Күні кеше ғана Уфадан Нұр-Сұлтан қаласына жүктелген алғашқы гуманитарлық көмек кетті. Біз ежелден көршілес жатқан елге азда болса қол ұшымызды созып, індетпен тезірек айығуларына тілектес екендігімізді білдіреміз.